Ya şunu mende таң атпастан қар біраз әбігерге салғаны рас. Енді өткен аптадағы күн райы елдің қай өңіріне болмасын оңай соққан жоқ. Кейінгі күндер Әулиеата төңірегі біраз әуреге түсті. Жолаушылар жолдан қалды, тіпті луговой учаскесінде рельстің өзі суыққа шыдамай қақ бөлінген. Темір жолшылар уақытылы қимылдап жолда қалыпқа келтірді. Дегенмен одан кейін де күн райына байланысты пойыздар кешігіп жатты. Көлік жолдары да жабылған. Осы кезде олай-былай өтіп жатқан шетелдіктерді ел ішінде жамбылдықтарға Ағалай алғыс айтып жатыр. Ел ішіндегі кәсіпкерлер жол бойындағы ауыл адамдары тоқтап тұрған көлік иелеріне пойыздағы жұртқа ыстық тамақ, ыстық шай жеткізіп берген. Далада қалғандарды үйлеріне қондырып, шағалай қамқор болды. Ал Шу вокзалында жамбылдықтар мыңдаған жолаушыға қызмет көрсетті. Ауа райының қолайсыздығына байланысты көптеген жолаушылар өзінің діттеген жерлеріне уақытында жете алмай, біраз әбігерге түсуде. Осыған байланысты ауданымыздың, қаламыздың тұрғындары бейжай қарамай, ірі кәсіпкерлеріміз, депутаттарымыз бар. Мына темір жол саласының қызметкерлері барлығы бір кісідей атсалысып, осы жолаушыларға ыстық тамақтарын, ыстық шайларын беріп, барынша қолдау көрсетіп жатыр.